Атырау облыстық балалар кітапханасы 50-ге жуық оқырманды қамтай алады. Бұл жерде 5 пен 15 жас аралығындағы өрендерге арналған кітаптардың түр-түрі бар. Ақыл-ой ғибадатханасына жиі бас сұғатындардың бірі Шахноза Жолдасбаева. 7-ші сынып оқушысы кітап кемелденуге көмектеседі деген ұстанымда. Бізді менің кітап оқуға деген қызығушылығым әкемнен дарыған. Себебі әкем өзі балалық шағында кітап оқығанды ұнатқан, және маған да әрдайым кітап оқы дейді. Ал енді кітап оқуына келсек, мен 4-ші сыныпта кітап оқып, өзімді дамытып, неше түрлі ертегілер жазып, фантазия әлемінде қыдырғанды жақсы көретінмін. Мен кітап оқығанда көбінше мазмұны, мағынасы, мына жерде жазушы не түсіндіргісі келді, не жазды, нені айтқысы келіп, жастарға үйреткісі келді. Мен соған бірінші рет назарымды аударамын. Кейін барып сурет, кітап сондайға. Есте сақтау қабілетің жақсарады, көзің жақсарады. Кітап оқығанда адам білімдіреу болады. Яғни басы қатты жасайды, кітап оқығанда тек жағы сыртына емес, сөздерін емес, бірінші мазмұнына мән беру керек қой. Соны үйренеді бала. Өз тарихын, өз жерін, полиглоттарын біліп үйренеді деп ойлаймын. Кітап міндетті түрде керек. Кітапханаға күніне Шахноза секілді 20-ға жуық оқырман келетін көрінеді, өйткені осында алуан түрлі байқау ұйымдастырылады. Ол да оқуға қызығушылықты оятуға бағытталған қадамның бірі. Үйірмелер жұмыс жасайды осында, жобалар бар. Атап айтар болсақ, 5-9 оқырмандарын кітаппен қамту бөлімі «Ғажайып әлем» ол өлең жобасымен тұрақты түрде айналысады. Сонымен қатар 1-4 сынып оқушыларын қамту бөлімі ертегілер бөлімімен айналысады. Онда жаңа оқырмандарымыз келіп ертегі оқиды. Осыған байланысты сайыстар өткіземіз. Және өнер бөлімі, өнер секторы жұмыс жасайды. Бұнда жас ісмер үйірмесі өзінің оқырмандарына қолдарынан келгенше іспен айналысады, келіп осы уақыттарында оқырмандар және өнерге байланысты кітаптар керек болса, егер оқырмандар сол бөлімде отырып оқиды. Бізге 1-4 сынып оқырмандарының кітаппен қамту бөлімінде әдебиеттің барлық түрімен толық қамтылған. Бұның ішінде жаңа фантазиялық кітаптар да бар, әдеби кітаптар бар, психологиялық кітаптар бар. Сонымен қатар кітапханада кітаптарды жаңарту да қолға алынған. Осыдан 3 жыл бұрын жергілікті бюджеттен қордағы оқулықтарды толықтырып, сұраныстағы туындыларды алу үшін 10 миллион теңге қаражат бөлінген, ал биыл бұл жұмысқа 15 миллион қарастырылыпты. Бұл да оқырмандарға үлкен мүмкіндік болары сөзсіз. Нұргүл Сағындыққызы, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.